Еуразиялық экономикалық одаққа ортақ фармацевтикалық нарық биылдан қалмай іске қосылады. Дәрі-дәрмек пен медициналық бұйымдардың нарығын құру мақсатында бір қатар құжатта қабылданды. Ол өнімдердің қауіпсіздігін, сапасын және еуразиялық бестік мемлекеттер арасында қол жетімділігін арттыру дейді. Онымен қоса одақтас елдер газ нарығында ұлттық валютамен есептесу жөнінде тұжырымдама құру мәселесінде назар қалды. Кеңес мұнай, қара алтыннан жасалатын өнімдер және газ нарығындағы тұжырымдамаларды мақұлдаған. Сондай-ақ Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік кодексінің жаңа жобасын тезірек аяқтауды ұсынған екен. Күн тәртібіндегі 57 мәселенің қатарына Еуразиялық комиссияның жаңа құрамын бекіту ісі де қойылды. Естеріңізге салайық, биыл Қазақстан жоғарғы Еуразиялық экономикалық кеңеске, Еуразиялық экономикалық комиссияға және Еуразиялық үкіметаралық кеңеске төрағалық етуі тиіс. Дәрі-дәрмек бойынша шешім қабылданбай қалды. Бұл жерде Ресей Федерациясының антимонополияға қарсы қызметінің позициясы көтерілді. Соған байланысты шешім қабылданбады. Қазір тараптарға тапсырма берілді. Жақын уақытта осы көрсетілген бүгінгі фастың тарапынан берілген замечанияларды қарау керек. Соңынан келесі советке қайтадан шығарып шешімді қабылдауымыз керек.